жұрттың бәрі. Иә, тақси. Сампо, сені бәрі көрсін, тұмсылама бетіңді. Болды, кеттік, сыбырғыңды ал. Нешінші этажда тұрасың, е? Нешінші этажда тұрасың? Жарасып қапты ғой. Е, нешінші этажда тұрасың, е? Давай, шық. Е, шықсай, қаншасыншы этажда тұрасың? Бірінші. Е, бош өтесіз. Е, давай, шық, есіктің алдына шық. Шық, бол. Бол. Түріңді ашып қоя сен, сампо, мал. Сен көрсін жұрттың бәрі. Бол, давай. Шық. Шық. Бұрқыратып сыбырасың. Тұмардың қанаттарын жақсы көрем деп айтасың одан кейін. Заебал нахуй, бек ойнап тұрмын. Бля, достар, айттым ғой, соңында абонент деп сіздерге. Соңында айттым сіздерге. Соңында абонент деп айттым сіздерге. Е, далаға шық, бол, е. Бол, әйтпесе мыжыңдамай. Уақыт жоқ, бол тез. Бол, сампо, соңғы батыл болды ғой, соңғы батыл болды. Мал боласың дедім ба, мал боласың дедім. Е, чмо, давай. Давай, е, даланы көрсет. Заебал нахуй. Соңында апасында. Е, бір жерге қойсай телефонды, скамейкаге қойсай. Скамейка бар ғой, домның алдында. Е, өтірік соқпай, скамейка ма, бір жерге қой. Бұрқыратып сыбыр, е, бұрқыратып. Өтірік сыбырма, е, нормально сыбыр. Е, нормально сыбырса, бұрқыратып, е. Кәдімгідей, иә, жина мусорды. Соның бәрін сен шаштың ғой, еш жақпас. Сыпыр, сыпыр, сыпыр. Достар, рекке салып жіберіңдер, сампо двордың алдын жинап жүрген. Е, тағы да сыбыр, е. Е, көттей жер сыбырып, қуа бермей. Әдемілеп сыбыр, е, майысып. Майысып. Е, бері қарай сыпырсай, бері қарай шаңғытып сыпырсай. Е, шаңғытып сыпырсай, шаңғытып. Е, шаңғытып сыпырсай, кәдімгі қатындар ұқсап шаңғытып сыпырсай, е. Көтің кіші, саң жоқ қой. Е, сыпыр, е, немене бір жерді сыпыра бересің, басқа жерді сыпыр, былайырақ жүріп. Ойбай, ойбай. Болды. Е, болмайды, болмайды, сампо, болмайды. Е, сампо, болмайды. Болмайды, шық, Жоқ қой, шық, шаң давай. жоқ қой, бізде жоқ болды. Көттей жер шығып, мен саған бұрқыратып сыпыр дедім ғой, былайырақ жүре. Шық, шық, мен білесің ба, мен жеңісті қалай алып отырғанымды, ешақ. Шаң жоқ қой. Е, ешақ, болған жоқ, болған жоқ. Айтқанымды істемейсің ба, сампо? Басыңды айырам. Шық, шық, шық деймін мен саған, е. Басың көтіне тыға бермей. Жоқ қой, ештеңе жоқ қой, қарсы. Қой, телефонды қой, қой. Тағы да сыпыр, ана алға қарай жүр шамалы. Шамалы жүр. Жоқ қой, шаң жоқ Е, қой. болса ертесіздер. Вот, шаң бола ма, болмай ма, қызықтырма, сүйердің бәрін сыпырасың қазір. Қой телефонды. Міне, міне, мынау бар екен. Қой, сол жерін, иә, сол жердің мусорын тазала. Е, Бол тез. телефон қоятын жер жоқ әпші мына жақта. Е, телефонды қой, е, өтірік өзің көрсет, е. Е, өзің көрсетсе, дұрыс емес, е, сампо. Мен де сенің айтқаныңды істемейтін боламын. Телефонды қойып қой. Жерге қойып қой, Қайда сыпыр. қоямын енді? Болды ғой, сыпырып болды. Жерге қой, жерге, жерге сүйе, е, жерге сүйе, тіліңмен жағыңа сүйенбей. Ой, Бол Алла. әйтпесе. Бол, жерге сүйе. Вот. Бля, заебал, машина Жерге жап, сүйе. бәрі маған. Сенің сыпырғың, е, қараса қарай берсін саған. Саған қараса қарай берсін. Е, қоя жерге сыпыре болады жұрттардың. Қарап тұру керек именно саған жұрттар. Сенің мал екенін көрсін да. Давай, соның бәрін сен шашқасың. Соның бәрін сен шашқасың, мал. Соның бәрін сен шашқасың. Әдемілеп сыпыре. Әдемілеп сыпыр. Әдемілеп сыпыр. Бұрқыратып әдемілеп сыпыре, қатындар ұқсап. Немене бәле анау? Шығып шығмай. Тап-таза сыпыре, тап-таза сыпыр. Қаттыр. Сыпыр. Түсір, түсір, түсір. Бля, бұл Видеоға түсір. Видеоға түсіріңдер, видеоға түсіріңдер. Түсір. Сұра, е, нормально сұра. Ассалаумағалейкум. Мен қарным аш тұр еді, я голодной. Нан бересіздер ма? Нан бересіздер ма? Қарным аш еді. Нан жоқ менде. Жоқ, мен, мен қонақпын ғой, братан, нан жоқ. Нан жоқ па, братан? Нан берші, братан, қарным аш. Жоқ, нан, ұйықтаймыз біз, кетші. Ой, братан, да. Да. Да, жатайын, нахуй, заебал. Ұят қой мынау, жауып кеттім мен. Мал, көтін жарамайсың, тұмау, бас бар. Ойбай! Ой, құры бар деді ма? Не деді, құры бар деді ма? Сау бол. Я, немене, подъездеріңнің светі жоқ, е? Е, е. Құры. Келісіп алдың ба, я, келісіп істедің ба, Сампо? Келісіп істедің ба, я? Мальчик қандай, келісті ма? Жоқ қой. Е, сен неменеге осындай желание орындайтын кезде ше, е? Желание орындайтын кезде неғып осындай тірлік істеп кетесің, е? Давай, екінші көршінің есігін соқ. Подъезд жарық болсын. Давай. Болды, ұят қой, сен ма, нахуй. Я, екінші, я, келісіп алғансың, келісіп алғансың. Да, бәрі айтып жатыр, келісіп алған деп. Давай, екінші есікті соқ. Қуасың ба сен? Міне. Е, қуамын, иә. Міне, міне. Е, давай, екінші есікті соқ. Давай, я голодный, нан бер деп айтасың. Я серьезно айтамын, келісіп алғансың, өтірік. Мен саған Жоқ, өтірік, давай. Е, мен жігітпін ғой, мен. Мен жігітпін ғой. Е, жігіт болсаң, давай, тағы екінші есікті соқ. Не? Екінші есікті Жоқ, соқ, давай. Е, көршіңнен нан Ұят сұрау қой. қиын ба саған, не? Қиын маған. Ұят болса, болсын, вот. Бас, мынама. Бас. Давай, екінші есікті соқ. Е, мынау ше, Әше, достар, барма, мен Сампо ше, вообще ше ойнай алмайды. Келісіп Е, алған мен егер де нан шығып кетті да, сұраймын. қазір мен сенен нан сұраймын.